Украинаның Львов қаласында әкімшілік ғимаратының алдында 2000-дай адам жиналды. Олар губернатор Олег Салонның сыртқа шығуын талап етті. Шенеунік алдына келмеген соң ашуға ерік берген ереуілшілер ғимаратқа басып кірген. Мұндай әрекетті күтпеген тәртіп сақшылары наразы топты тоқтата алмаған. Жергілікті ақпарат көздерінің мәліметінше, наразы топ губернаторды отставкаға кету туралы өтініш жазуға мәжбүрлеп, өз дегендеріне жеткен. Елдің батысындағы Ровно қаласында да тұрғындар әкімшілік ғимараттарын басып алған. Оларда губернатор Василий Берташтың отставкаға кетуін сондай биліктен Бүркіт арнайы жасағының сарбаздарын Киевтен алып кетуді талап етуде.